Қазақстанда тұңғыш рет Альфа-банк кәсіпкерлерге онлайн режимде шот ашуға мүмкіндік беретін жүйені іске қосты. Мұндай бірегей қызметтің әзірге тымыды аумағында баламасы жоқ. Қашықтан шот ашудың қырсырмен әріптесім танысып көрген еді. Келесі сюжетке назар аударайық. Енді кәсіпкерлерге есепшот ашу үшін банк бөлімшесіне барудың және құжат жинаудың қажеті жоқ. Кеңседен немесе үйден Альфа офис платформасына кіріп, 10 минуттың ішінде тіркеуден өтуге болады. Ол үшін тек жеке куәлік және электронды цифрлық қолтаңба қажет. Мен компанияны ашқан кезде маған тез арада шот ашу керек болды. Шот ашу керек болды. Және де карантинге байланысты мен үйден шыға алмадым. Сондықтан мен бірнеше банктарға хабарласып, бірақ тек Альфа-банкқаны 10 минуттың ішінде онлайн режимде маған шот ашып, керек ақпаратты берді. Альфа-банк не порекомендовали друзья. Маған Альфа-банкты достарым ұсынды. Менің компаниям медициналық мақсаттағы бұйымдар шығарумен айналысады. Бізге шикізат Ресейден келеді. Сондықтан есеп айырысу үшін ыңғайлы карта қажет болды. Альфа-банк өте жақсы мүмкіндік ұсынды. Онлайн режимде доллар және рубльмен қаражат аударатын карта аштым. Маған банктың қызмет сапасы ұнайды. Бұл бүгінгі таңдағы ең сәтті жұмыс істеп тұрған бизнес модельдердің бірі. Іске қосылғаннан бері 20 мыңнан астам кәсіпкер бұл қызметті қолданып үлгерген. Для того, чтобы открыть счет, нашему предпринимателю необходимо 10 минут времени. Шотты ашу үшін кәсіпкерлерге 10 минут уақыт қажет. Содан кейін ол мобильді қосымшаны жүктеу керек. Қосымша арқылы барлық төлемдермен аударымдарды жүзеге асыруға болады. Сондай-ақ картаны рәсімдей аласыз. Жалпы алғанда Альфа-банк клиенттеріне барлық қызметті цифрлы процеске ауыстырды. Яғни біздің компания кәсіпкерлер үшін толық цифрлық банк. Альфа-банк Қазақстан нарығында 25 жылдан астам уақыт бойы жұмыс істеп келеді. Аталған банк ABH Holding CA жеке халықаралық холдингтік компаниясының құрамына кіреді. Штаб-пәтері Люксембургте орналасқан. Қаржы институтының тұрақтылығын халықаралық ұйымдар да растайды. Атап айтқанда Fitch Ratings BB-, яғни тұрақты деп бағаласа, ал Standard Poor's BB-, B позитивті деген баға берген. Және Әбдібек Нұрлан Досмағамбетов, Атамекен бизнес арнасы, Алматыдан.